Еліміздің өткен өміріндегі белестеріне көз жіберер болсақ, Ұлы Отан соғысының отты жылдары еске түсетіні белгілі. Бұл бүкіл халықтың басына туған қиын қыстау кезең еді. Әйтсе де, майдандағы жауынгерлер мен тылдағы еңбеккерлер бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бүкіл халқымыз жеңіске жету үшін қолдан келгеннің бәрін жасады. Соғысын болып жатқан кезінде біз Ушант деген қалқозының жұмысына апарып жүрді, масақ тердік. Әне өгізбен бала күші тасуға тура келді. Одан кейін шойын жыл бойында айталық әлгі бір метрлік ағаштарды тиеуге апарып жүрді балаларды. Бұл кезде біз енді ересектеу баламыз, сондықтан сапқоздың барлық шаруаларына жіберіп жатты көмектесуге. Бұл оқиға бүгінде сабырмен айтылғанмен, сонау ажалдың отын шашып тұрған қан майданда қорқыныш пен еске алынатын. Соғыс кезінде тыл еңбеккерлерінің еткен еңбегі зор болды. Жұмысшылар жоспарды орындау үшін күні-түні аянбай тер төкті. Олардың есею кезеңдері ел басына түскен ауыртпалық пен тұспа-тұс келіп, буындары бекіп, омыртқалары қатпаса да, бар қиындықты үлкендермен бірге бөлісіп, қолдан келген көмектерін аямады. Оқып жүргеннің өзінде түске дейін оқысақ, түстен кейін бізді өгіз арбамен ана Сайсан қаласына қалқоздар таяу. 7 шақырым жерде, 15 шақырым, 20 шақырым жерде орналасқан қалқоздар бар. Сонда барып түске дейін оқып, түстен кейін сол қалқозда қандай шаруа қосады, соны істеп жүрдік. 44-ші жылы мен апайыммен Сайсанда Жамбыл деген колхоз болған, сол колхозға көшіп бардық. Сол колхозға мен ана педучилищеде үздік оқыған себептіктен мектеп 7 жылдық болатын. Ол заманда мектептер 7 жылдық, 10 жылдық болған. Сол 7 жылдық мектепке мені мұғалім қылып жіберді. 44-ші жылы, ол 44-ші жылы. 17 жасымда. 17 жасымда мен ауылға мұғалім болып бардым. Сол кезде еңбектің ең үлкені, ең ауыры сол жерде орнығып, сол жерде жанұямыз сонда болып тұрғанда тіпті де жұмыс басты болдық. Бірсі менде бала оқыттық, екіншісі менде жұмыс, қалқозының жұмысын істедік. Қысқасы, жұмыс қолы жетіспей тұр. Кім жеңіске үлес қосқысы келеді? Жарайсыңдар. Алдымен керманитті бір жеңіп алайық. Сабақ сосын оқимыз. Дұрыс па? Ендіше тарттық қырманға. Хадиша Мұхамеджанова мен Исламбек Қамажанов колхоз жұмысын белсене атқарған жандардың бірі. Еңбекқор жастар далада бірден қалмау керек деген ұранды жандарына серік етті. Ол кездің жастары елінің нағыз патриоты еді деп еске алады бүгінде қариялар. Сонда бізді қысап, қинап, біз бармаймыз, опален өте қиын, ауыр болады деген ол кезде сөз болмаған. Ол кезде біз секілді студенттер жалпы сол кезде өмір сүрген жастар болсын, орта жаста карьерлер болсын, ол кезде адамдар ерекше болды. Ерекше болды. Бас тарту дегенді. Мен мынаны істемейім. Менің жаным қиналып тұр деген сөз айтылмаған. Біз солай жанымызды салып еңбек етсек, соғыс тезірек бітеді. Біз жан тәнімізбен, барлық үмітімізбен, барлық құштарлығымызбен соғыстың бітуін күттік. Не нәрсеге жұмсамасын, ол кездегі жастар. Жаңағы кісі айтқан деп батыр. Патриотизм деген ол қырғын. 1942-43 жылдар аралығында республика ауыл шаруашылығынан 4111 трактор, 1184 жүк машиналары, 30318 жылқы майданға жіберілді. Сондықтан да
соғыс жылдары егін салу жұмысының 50% әрі қара атқарды. 1944 жылы колхоздағы еңбекке жарамды ерлердің сандық үлесі 20%, әйелдер 58%, жас өспірімдер 22% болды. Тылдағы еңбекшілер жоғарыдан берілген жоспарды орындау барысында күні-түні аянбай еңбек етті. Майдан мен тылдың бірдей қимыл әрекеті мен толассыз еңбегі сол ұлы жеңісті әкелді. Ел көкейінен сол бір жылдардың ізі әлі күнге дейін өшкен жоқ. Ал соғыс өртінің шарпуы тимеген шаңырақ болмады. Майдан мен тыл деген жай аты ғана. Өйткені бірі мылтықты, ал бірі мылтықсыз, екеуі де жан кешті шайқас еді. Бір қуану, бір жылау. Жыладық та, қуандық та. Соғысқа кеткен мен туысқандарымнан жалғыз ғана екі ағайымның біреуі ғана қайтты. Басқа жездер, ағалар, нағашылар, шешем жағынан, нағашы деп отырым ғой, ешкім қайтқан жоқ. Біздің көз алдымызда қалған, біздің есімізде қалған қиыншылықтардың барлығын біз оқты текте емес, біздің балаларымыз, менің ұрпағым, немерелерім, балаларым. Бәрі мен қалай өмір сүрдім, елім үшін не істедім, қанақын не істедім, балаларым бәрін біледі. Олар мақтанғаным емес, менің балаларым, оқытқан балаларым бәрі бізді не тұтады, мақтан тұтады. Өйткені біз сондай адамдар едік. Бүгінде өнегелі отбасы атанып отырған Исламбек ата мен Хадиша апа сонау қиын қыстау заманда сезімдеріне селкеу түсірмей бас қосты. Үйленген кездері қиын шақтың ең қуанышты сәті болды. Бақытты күндерін зұлмат соғысқа қиғаны мен кейінгі өмірлерінде қуанышты да қайғыны да бірге бөлісіп келеді. Алайда жастық шақ қызықсыз болған ба? Хадиша апа өзін алып қашқан сол бір сәтті әлі күнге дейін ұмытпапты. Үйленейікші деп айтты, айтқанда қызық қып айтты. Екеміз осылай дос болып жүрміз, менің сокурсниктерім, 40 жігіт, 2 қыз. 40 жігіт, пенемізді алайық, біз стипендиямызды алғаннан кейін Хадиша, сіләш екеуінің мына келешекке деген нелерін мықты екен, бауы берік екен. Біз студенттік той жасайық деп жатыр жолдастарым деді. Мен айттым, той жасайық, той жасайық. Мен енді айтқан сөзімде тұрам, бірақ студенттік той жасағанға мен оны қабылдамайым дедім. Грузовой машинеге тиеп алды да, қасымдағы апа жездерлерім бар, Тарғыбатайды оның ақжар орталығына алды да келді. 52 жылы тамыз айының аяқ кезінде. Қос қария қазіргі таңда балаларының қызығын көріп отырған ата-ана, немере шөберелерінің ортасында ойнап күліп жүрген ата-апа. Көңілдері тыныш, сұрапыл соғыс күндерінің енді артта қалғанына қуанады. Екеуі елге, жерге деген сүйіспеншілігінің арқасында бейбіт күнге қол жеткізді. Соғыс бітті деп қуаныш, бірін-бірі құшақта, бірін-бірі сүйіп, айғайлап, соғыс бітті деп айталық. Кейде кинода да сөйтіп көрсетіп жатады ғой. Дәл сол жағдай біздің басымызда да болды. Ол керемет. Біздің патриоттығымыз арқасында елімізге, жерімізге деген жаңағы сүйіспеншіліктің ғаламат, шексіз болғанның арқасында біз сондай күнге жеттік. Сол пікір, отан үшін жаныңды беру керек, отан үшін барыңды беріп деген пікір біздің миымызда сол бойы орналасып, сол бойы қалыптасып қалған. Оны ешкім ала алмайды. Біз сол заманда жақсылыққа, парасаттылыққа, адамгершілікке, патриот қалай сендік, сол қалпымызда қалдық. Солай кетеміз. Соғыс аяқталғалы көп жылдар өтсе де, жүректерінде өшпес із қалдырған қос қария, бүгінгі бейбіт заманда өмір сүретін жастар ерекше бақытты дейді. Оларға тілер тілектері де ұшан теңіз.
бірлігі жарысқан бүгінгі тыныш күндер жаудан жығылмаған, қиындыққа мойымаған ер жүрек ардагерлеріміздің бізге алып берген сыйы екені ақиқат. Адамға ең қымбат нәрсе ұзақ өмір. Өмір тілеймін, тыныштық тілеймін. Соғыс болмасын, біздің көрген қиыншылықты көрмесін. Соғыстан басқа өмірдің де неше қырлы сырлары болады, қиыншылығы да болады. Сол қиыншылыққа төзе білу керек. Соған мойынсын болу керек. Төзе білсің, күте білсің. Аңсаған арманыңа да жетесің, адам баласы бәріне жетеді екен. Қалың ел қасіретке салған ол уақытты да, ел еңсесін көтерген ерен ерлерін де ұмытпайды.